Тапсырма номер 2. Сен жас химиксің. Жергілікті өңірде пайдалы қазбалар өндірілетін жаңа орын ашылмақ. Саған геологиялық зерттеу мәліметтері ұсынылды. Кестеде көрсетілген химиялық қосылыстарды қарап, олардың қандай өнеркәсіпте қолданылатынын анықта. Және қайсысы өңір үшін экономикалық тұрғыдан тиімді екенін таңда. Біріншісі гипс, екіншісі барит, үшіншісі силикат, төртіншісі кварц. Тапсырма шарттары. Әр қосылыстың қолданылатын саласын анықта. Осы заттардың ішінен құрылыс саласы үшін ең тиімді қосылысты таңдап, неліктен екенін 2-3 сөйлеммен түсіндір. Іске сәт оқушылар, жауаптарыңызды қағазға түсіріңіздер.